Баршаларыңызға ассалаумалейкум, каналыма қош келдіңіздер. Әке мен шешенің баланың алдында 3 міндеті бар. Туғанда жақсы ат қою, дінге тәрбиелеу, үйлендіру, қыз болса ұзату. Азан шақырып ат қою сәбиге ат қоюдың мұсылманша дәстүрі. Сәбидің бір құлағына азан шақырып, екінші құлағына қамат айтып, есім қою сүннет амал болып саналады. Бұл амал нәрестенің жынысына байланысты емес, ұлға да, қызға да жасалады. Ислам дінін ұстанған қазақ халқы үшін тым жат емес дәстүрлердің бірі болғандықтан, азан шақырып қойған аты деген тіркесті күнделікті қолданысқа енгізіп жібергенбіз. Перзенттің құлағына азан шақырып жақсы есім қою ислам дінінің ата-анаға жүктейтін жауапты міндеттерінің бірі. Әке-шешесі таңдаған есім баласы өскенде кесірін тигізбейтіндей болуы шарт. Сондай-ақ адам есімінің мағыналық тұрғыда өте сауатты болуының маңызы туралы хадис шерифтерде де айтылған. Сендер қиямет күні өздеріңнің есімдеріңмен және әкелеріңнің есімдерімен шақырыласыңдар. Сондықтан да есімдеріңді жақсартыңдар. Атты неге азан шақырып қояды? Азан шақырып ат қою пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан қалған өсиет, сүннет, амал. Ибн Аббастың радиаллаху анху риуаят етуі бойынша, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам немересі Хасан дүниеге келгенде оның оң құлағына азан, сол құлағына қамат оқыған. Сондай-ақ нәрестенің ең алғашқы естіген дауысы азан үні болғаны дұрыс. Себебі оқылған азан мен қамат сәбиге жасалған алғашқы иман қадамы болып табылады. Азанның мағынасы мен мазмұнында тәкбір, Алланың ұлылығы, тәухид, Алланың жалғыздығы, пайғамбарлық және намаз сияқты діннің негіздері қамтылуда. Неліктен баланың құлағына азан шақырылуы керек? Хадистерде былай деп айтылған: кімде-кім дүниеге келген баласының оң құлағына азан шақырып, сол құлағына қамат сүрер болса, ол балаға Үмму-Сибиянның зияны тимейді, яғни ол балаға жын-шайтаннан зиян келмейді. Жалпы азан шақырып ат қою рәсімі көбінесе жаңа туған сәбиге жасалынады. Бірінші күні не болмаса ең кеш дегенде 7-ші күні жасалынған дұрыс. Одан кешіктірмеген абзал. Алда-жалда ата-ана ұмытып ат қоярда азан айтылмаған болса, ол үшін күнә жазылмайды. Сондықтан да кішкене күнінде құлағына азан айтылмаған балаларыңызға өскеннен соң азан айтып қайта ат қою шарт емес. Сіздермен бірге болған Жансая Бақытбекқызы. Бүгінгі азан шақыру тақырыбы ұнаған болса, лайк басып, комментарийға өзіңіздің пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Жүкті аналарға, немерелі болғалы жатқан апа, әжелерімізге осы видеоны таратсаңыздар болады. Және де каналыма тіркелмесеңіз, тіркеліп, жанындағы қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі видеоларда кездескенше, ассалаумалейкум.